Ильяс Жансүгіров «Құлагер» поэмасы. Қазақ даласының төсінде аспан мен жердің арасына сығылған бір аңыз бар. Бұл еркіндіктің, тектіліктің, жылқы мінезді халықтың жүрегінен туған хикая. Бұл құлагердің тағдыры, жүректің ғана емес, жаны таза, нар тұлға, ақан серінің де қайғыға батқан өмір жолы. Ақан сері өнердің иесі, даланың перзенті, оның жалғыз жұбанышы, дүниедегі ең қымбат серігі, қанатты тұлпар құлагер еді. Сол бір дүбірлі күнде, сол бір қаралы бәйгеде, желмен жарысқан құлагер бүкіл елдің үмітін арқалап шапты. Даланың жанын көтерген дүбір, қалың топ, ат үстінде арандаған ниет, жүректі көре алмайтын қызғаныш, және бірақ сәт, бірақ қас қағымда даланы ең сұмдық үн қағып бөлді. Құлагер құлады. Ақан серінің жан айқайы күннің жарығында тұмандатқандай, ол тұлпарымен бірге өз жүрегінің бір бөлігінде жоғалтты. Қаралы ел, қапалы иесі, қазақ даласын тербеген мұңлы зар. Бұл тек жүректің өлімі емес, бұл әділетсіздікке қарсы өнердің жан айқайы. Уақыт өтсе де құлагердің дүбірі өшкен емес. Ақанның зары да жүректерден өшкен емес. Ильяс Жансүгіров осы қайғылы да ұлы хикаяны мәңгілікке айналдырған ақын. Ал құлагер бүгін де ерлік пен адалдықтың символы болып қалады.